Оңтүстік Судандағы әуе апатынан кейін ұшақта отырғандардың барлығы тірі қалған. Бұл туралы жергілікті билік хабарлайды. Оқыс оқиға елдің екінші ірі қаласы саналатын Вау әуежайында болған. Мемлекет астанасынан бет алған ұшақ ұшу қону жолағына құлап, артынша отқа оранған. Абырой болғанда дер кезінде эвакуация жүргізілді. Тілсіз жау салдарынан әуе кемесі толықтай өртеніп кеткен. Төтенше жағдай кезінде ұшақта 40-тан астам адам болған. Солардың 37-сі жараланып ауруханаға жеткізілді. Алдын ала мәлімет бойынша апатқа ауа райының қолайсыздығы себеп болуы мүмкін. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Апат кезінде өңірді қалың тұман басып тұрған болатын. Сондықтан көру мүмкіндігі нашарлады. Ұшақ жерге қону кезінде өрт сөндіру көлігіне соғылып отқа оранды.